Бүгін Ақтау қалалық сотында Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 308-ші бабының 2-ші және 4-ші бөлігі бойынша айыпталған Темировке қатысты қылмыстық іс бойынша үкім жарияланды. Аталған қылмыстық іс жөніндегі сот отырысы барлық мүдделі тараптардың қатысуымен ашық өтті. Сот залына кіріп, іс барысын бақылауға бақ өкілдерінің де, Қазақстан жұртшылығының да, халықаралық бақылаушылардың да мүмкіндігі болды. Сот үкіміне сай Жеңісбек Теміров Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 308-ші бабының 4-ші бөлігінде көрсетілген қылмыс бойынша кінәлі деп табылып, мүлкі тәркіленді. 5 жылға құқық қорғау органдарында қызмет ету құқығынан айырылып, 5 жыл мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды. Ол жазасын жалпы режимдегі колонияда өтейді. Сонымен қатар Теміровтен жәбірленуші Кенжебаевтың заңды өкілінің пайдасына 1 миллион теңге көлеміндегі сома моральдық шығынды өтеу ретінде өндірілді. Бүгін сот жаңа өзендегі уақытша ұстау изоляторының бастығына, бұрынғы бастығына шешім шығарды. Тұрадан айтып кету керек, сот ашық өтті. Өйткені мына сотқа жәбірленушілердің өздерінен басқа олардың өкілеттері, заңды өкілеттері бәрі қатысты. Шетелден келген халықаралық сарапшылар бар, бұқаралық ақпараттардың өкілеттері қатысты. Сонан кейін мына қоғамның бәрі Қазақстаннан келген қоғамгерлер де ол да болды. Сол үшін сотты біз айтамыз, ашық өтті, ашық түрде. Кім қатысқысы келді, сотқа келді. Сонан кейін мен де ойлаймын, осы соттың шешімі әділеттік түрде бүгін шешім шығарды деп.